Құрбан айт байрамы. Бұл барлық мұсылман халықтарының байрамы. Біз осы мүнәсібетпен студияға мейман әкеткенбіз. Демек, таныстырып өтеміз. Нүкіс қаласы Имам Ишан Мухаммад Жами мешіті имам орынбасары Айбек Жолаушиев. Қош келіпсіз. Қош келіпсіз студиямызға. Сізді бүгінгі байраммен құттықтаймыз. Әлбетте, бүгінгі байрам һәр бір инсанның кеуліне бір жақсылық нұрын сеуеді деп атап өтсек болады. Енді осы Құрбан айт байрамы хақында өзіңіз түсінік берің. Бұл байрам қандай байрам? Осы байрамға даярлық көру үшін нелер істеу керек? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллях, вассалату вассаламу аля расулиллях. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Міне, ақиқатында сіз айтқандай бұл Құрбан айты бұл мұмин мұсылмандардың жүдә бір үлкен байрамы болып есептеледі. Әуелен бар міне осы мұмин мұсылмандардың байрамы болған Құрбан айт байрамымен халқымызды әмде бүткіл мұмин мұсылмандарды Өзбекстан мұсылмандар басқармасы әмде Қарақалпақстан мұсылмандар қазияты һәм өзіміздің мешітлеріміз атынан халқымызды құттықтаймыз. Бұл байрамда бір көтерін құрықта өткеруді Аллах талдан дұға алып сұрап қаламыз. Бұл байрам хаққында біз тоқталатығым болсақ, өзі мұмин мұсылмалардың ұлы екі байрамы бар болып есептеледі. Бұл біріншісі Айдул Фитр, яғни Рамазан айы түсілгеннен кейін, тамам болғаннан кейін ораза хайты деп айтылады. Екіншісі міне хаж мәусімінде осы Зүлхиджа айының 10-шы сәнесінде келетұғын Айдул Удха, яғни құрбандық байрамы хайты болып есептеледі. Бұл екі байрамда жүдә бір өз орнына ахметлі болған байрамлардан болып есептеледі. Әмде бұл екі мұмин мұсылмандардың тикарғысы екі байрамы бар. Бұл байрамда жүдә бір көтерін құрықта өткеру дініміз талап етеді. Бұл құрбан хайт байрамына келіп тоқталатын болсақ, міне жоғарыда айтқанымыздай, бұның уақыты мұмин мұсылмандардың хиджри календары бойынша Зүлхиджаның 10-шы сәнесі болып есептеледі. Яғни осы биылғы жылы міне Зүлхиджаның 10-шы сәнесі міне президентіміздің пәрмен шығарды бұл барасында. Яғни 2019 жылы осы жылы 11 август күніне туыры келуін президентіміз пәрмен шығарып берді. Міне сол күнде құрбандық қылушы инсанлар осы күннен бастап құрбандықтарын қылады 3 күн дауамында. Бұл құрбандықтың бір келіп шығуына тоқталатын болсақ, тарихына тоқталатын болсақ, бұның тарихы пайғамбарымыз Ибрахим алейхиссаламның заманына барып тақалады. Әмде оның перзенті болған Исмаил алейхиссаламның заманына барып тақалады. Ибрахим алейхиссалам Аллах тағаланың хабибі, яғни досты, һәм сүйікті пайғамбары болғандығын біз жақсы білеміз. Ибрахим алейхиссалам пайғамбар болғаннан кейін Аллах тағала оны бір қаншама сынақтармен сынайды. Әлбетте біз білеміз, пайғамбарлар жүдә бір ауыр сынақтармен сыналған, әмде бұл пайғамбарлық бұл сынақтардан жақсы, жоғары дәрежеде өткен. Аллах тағала пайғамбар Ибрахим алейхиссаламға бір вахи түсіреді, яғни вахи дегенде бұл вахи әртүрлі жолменен болады, яғни түс арқылы да болады. Мысалы пайғамбарымыз Ибрахим алейхиссалам түсінде өзінің баласы Исмаил алейхиссаламды құрбандық қылып отырғанын түс көреді. Бұны Ибрахим алейхиссалам Аллах тағаладан вахи сынақ деп түсініп, бұл түсін өзінің перзентіне Исмаил алейхиссаламға айтқан уақытларында Исмаил алейхиссалам бұл Аллах тағаладан келген бір әмір іс, яғни бұйрық, бұны сіз қылыңыз, мен соған разымын дейді. Не сол көрген түсін оңында қылу үшін Аллах тағаланың вахиіне итаат қылу үшін сол барып перзентін құрбандық қылмақшы болған уақытында Аллах тағаладан вахи түседі. Яғни сол Ибрахим алейхиссаламға қарата сіз біздің сынағымыздан өттіңіз деген, сөйтіп оның баласының орнына бір ақ қошқар түсіріп береді Аллах тағала. Міне содан кейін сол қошқарды Ибрахим алейхиссалам баласына құрбандыққа салады. Міне демек қарайтын болсақ, бұл құрбандықтың тарихы сол Ибрахим алейхиссалам заманына барып тақалады, әмде келіп шығу осылардан болып есептеледі. Бұл құрбандық хақында түсінік беретін болсақ, құрбандық қылу әсілінде деп қарайтын болсақ, негізі бұлардың сол сойылған құрбандықтардың гөшелерін әсілінде инсанлар пайдаланады. Құрбандықтың ахмиеті сода Аллах тағала Құран-ы Кәрімде айтады, яғни Аллахқа олардың құрбандықтарының гөшелері де қанларда жетіп бармайды.
Бәлкім сіздердің Аллах Тағалаға тек қана тақва жетіп барады. Яғни тақва деген Құдайдан қорқу. Демек, қарайтын болсақ, Аллах Тағала аяттың дауамында айтады: "Осылайша сіздерді хидаят қылған туыр жолға басылғаны себепті Аллах Тағалаға тәкбір айтуыңыз һәм де тәкбір айтуыңыз үшін оларды сіздерге бойсындырып қойды, яғни сол құрбандыққа салынатын жануарларды. Жақсылық қылушыларға қош хабар бер" деп Құранда аят келтіреді. Демек, міне біз Құрандағы осы аяттан түсінген болсақ, Аллах Тағалаға ешқандай біз сойған малымыздың көші де оның қаны да жетіп бармайды. Тек қана бізден жететін бұл тақуа екен, яғни Құдайдан қорқулық. Бұл құрбандықтың әһмиеті сонда, біз мұмин мұсылмандар құрбандық қылатын болсақ, яғни сол Аллах Тағаланың бұйрығына итаат қылу мәнісі жатады бұның ішінде. Сол Аллах Тағаланың бұйрығына біз итаат қылып соны орындайтын болсақ, демек сол біз Аллах Тағалаға бойсынған мұмин мұсылман бендерлердің екендігімізді тасдиқлаған боламыз. Бұл құрбандықтың әһмиеті және сойылған уақытларында және кем тәмбеленген инсанларға жәрдем қолы болады. Яғни сол оларға да үлесіліп, сол хадия қылынады, инсанларға демек пайдаланады. Мәселен, сол құрбандық хақында айтатын болсақ, шамасы келмегендер қарызға ақша құрбандық етуге бола ма? Бұл құрбандық мәселесінде жүдә бір көп фиқи мәселелер бар. Яғни бұны әлбетте бұған тоқталып өтуіміз керек. Халқымызда айрымлар білуі мүмкін, айрымлар білмеуі мүмкін. Біріншіден, біздер осы Мауараннахр диары деп айтады, осы Орта Азияда хәмеміз Әхлі Сүнна вәл Жамаат ішіндегі Ханафи мазхабына ереміз. Яғни Имам Азам Абу Ханифаның ізінен ереміз. Яғни ибадат мәселелерінде, муамалат мәселелерінде, никах мәселелерінде осы Имам Абу Ханифаның мазхабындамыз. Біздердің Ханафи мазхабында шариаттағы сол нысапқа мал дүниесі жеткен инсанға құрбандық қылу уәжіп деген, уәжіп деген шарт деген, яғни қылу керек деген. Оны біз нысап деген, яғни біздердің ақуай тілде міне критерия деп алсағым болады. Нысап бізде 80 грамм алтынменен есепланады. Яғни қайсы бір момин мұсылманның осындай өзінің әсли текарғы ихтияжынан тысқары, әсли мал дүниесінен тысқары пайдаланып отырған ихтияждан тысқары сол 80 грамм мұғдарындағы алтындай мал дүниесі болатын болса, яғни сондай алтыны болатын болса, онда ондай инсанға сол бір құрбандық шалу мойнына уәжіп болады. Бұл енді Өзбекстан мұсылмандары басқармасы тарапынан биылғы сол Рамазан айында сол закаттың нысабын шығарып берген уақытында сол алтынның мұғдары 17 миллион сомға тура келуін айтты. Яғни демек, кімнің осындай мұғдардағы суммасы байлығы болатын болса, онда ол құрбандық шалуы уәжіп болады. Яғни әсли ихтияждан тысқары болған мал дүниесі болса, демек соларға құрбандық шалу уәжіп болады. Енді осыдан түсінген болсақ, демек һәммә инсанларым бұндай дәрежеде емес. Демек, кімнің байлығы, құрбы, құдіреті жететін болса, онда біз олардың құрбандық шалу керектігін түсіндік. Енді бұндайларға шамасы келмеген инсанлардың құрбандық шалу қандай болады? Біріншіден, біз түсінуіміз керек, мәжбүр, яғни шарт деген мен шарт еместің арасында парқы болады. Яғни уәжіп шарт болған инсанлар ертең құрбандық қылмаса, Аллах Тағаланың алдында сұралады біздердің Ханафи мазхабында. Ал енді шарт емес инсанлар, бұлар ықтияри болады. Яғни Аллах Тағаланың алдында құрбандық қылмағандығы үшін Аллах Тағаланың алдында жауапкер болмайды. Соның үшін, егер беремен дейтұғын болса, сол байлығы жетпесе де беремен дейтұғын болса, шариатымызда құрбандықтың орнына өтеді. Бірақ кімде кім нәзір қылған болса, яғни сонымен құрбым жетпесе де сол Аллахқа нәзір қылдым, бір құрбандық беремін деп өзіне уәде қылған болса, онда ол әсілінде шарт емес болған нәрсені мойнына шарт қылып алған болады дейді, һәм сол құрбандық күндерінде беру шарт болады дейді. Егер осы құрбандық уақытларында бере алмаса, құрбандық өтіп кеткеннен кейін ол сол құрбандықтың һәммесін садақа қылып жібереді дейді. Яғни өзіне ешнәрсе алып қалуына тура болады, алып қалмау керек. Ал енді құрбандық мойындарына уәжіп болған инсанлар, бұлар уақытлар өтіп кеткеннен кейін сол құрбандық құлы мойнынан түспейді, кейін құрбандықты алып, олардың құрбандықтарын, көштерін сойып тарқатып, яғни құрбандық құлы мойнында тұра береді. Парық сол. Бірақ сауапқа ерседі, құрбы жеттігілер құрбандық болса. Енді құрбандыққа қандай маллар сойылуы керек? Құрбандыққа сойылатын маллар шариатымыз өзі белгілеп берілген, бұл анам маллары деп айтылады. Анам дегені шаруа маллар деген. Бұларға ешкі, қой, қарамал һәмде түйе кіреді. Бұл жаслары бекітілген бұл малларға, яғни біріншіден сол ешкі менен қойға бір жасқа толған болу керек шарт етіледі.
Ал енді қара малға 2 жасқа толған болу керек, түйе болса 5 жасқа толған болу керек болады. Шариатымызда ешке емес, қой, егер 6 айлық болып, бірақ сол 1 жастағы қойдың, қошқардың салмағын беріп, семіз болатын болса, онда оны құрбандыққа шалса өтеді. Бірақ қой менен ешкіні инсан тек жалғыз өзінің нәпсі, яғни өз бір жаннан ғана құрбандық қылмады. Екі инсан бір қойды яке бір ешкіні құрбандық қылмайды. Бірақ қарамал менен түйені құрбандық бұл 7 адамға шекем қылса болады. Шерікшілік сипатында. Жетеуден өтіп кетуі мүмкін емес, болмайды, қабыл болмайды. Жетеуден төмені болады, яғни 6 адам болса да, яке 5 адам, яке 2 адам бір қарамалды алып құрбандық қылса да болады. Бірақ бұл жерлерде ықтият болуымыз керек. Бұл шерікшілік қылып, сол қарамал мен түйе сойылған уақытында өлшемдері теңдей, яғни біздердің сол түсінікті болу үшін граммла грамм өлшену шарт етіледі. Бөліну керек болады. Жүзаф дейді, яғни шамалап өлшену шариатымызда қайтарылады. Шамалап, мынауын бір гладай шығып қалады, мынауын бір гладай шамасы деп өйтіп-өйтіп бөлістіру туры емес. Анық грамма грамм өлшенеді. Сөйтіп бөлінеді. Енді бұл шерікшілікке осы 7 инсан, яки болмаса 5 инсан, мысалы үшін шерікшілік қылынатын қарамалды түйені алып сойып атқан уақытында, сол шерік болған инсанлардың біреуі тек қана сол көші үшін, яки болмаса басқа дін иесі болса, онда қалғанларынан құрбандыққа өтпей қалады. Хәммесінің ниеті құрбандық қылу мақсатында шерік болу керек. Егер бір инсан бір қарамалды сатып алған болса, сатып алғаннан кейін бір 2-3 адам шерікшілік болуға сұранса, шерік болайық деп, баста ондай емес еді, шариатымызда олам өтеді дейді. Бірақ алдынан шерік болып, алған абзалырақ болады, бірақ жаңағыдай жағдайда болса да шариатымызда өтеді. Бірақ хәмменің ниеті құрбандық ниетінде болу керек. Өз үшін, яки болмаса, мұсылмалардың тысқар адам шерік болмау керек. Хәм оны сатуға да болмайды. Сатуға да рұқсат етілмейді. Осы құрбандыққа нұқсанлы болған маллар бар, онан бір айтып өтсек жақсы болады. Құрбандықтың мүшесі кем болған маллар шариатымызда құрбандыққа өтпейді. Бұларда істисна қылынған жерлері бар. Мысалы үшін, құлақтың 1/3 яки одан көп жері жоқ болса, одан кейін құйрығының 1/3 яки болмаса одан көбі жоқ болса, мына думба дейді, құйрық майының 1/3 яки одан көбі жоқ болса, көзі мысалы үшін көрмейтін болса, көзінің сондай малым бір мағдары 1/3-нен көбі, 1/3 жоқ болатын болса, бұл малар құрбандыққа жарамайды. Бірақ шақсы жоқ болса, яке болмаса қотыр болған мысалы үшін қойлар, ешкілер, маллар, бұлар бірақ шариатымызда құрбандыққа өтеді. Осыда сол жақсы біліп алуымыз керек, себебі біз адамдардан естиміз, шақсы жоқ болса да құрбандыққа өтпейді дейді, яғни шақсы жоқ болса өтеді. Өтпейтін маллар жаңағыдай бір ағзаның 1/3-нен көбі, 1/3 жоқ болса, мысалы үшін құлағының 1/3 жоқ болса, ол құрбандыққа өтпейді. Бірақ құлағына тамға қойылған болса, белгі қойылған болса, аз ғана бір тесік қойып, ол өтеді құрбандыққа. Бірақ тау құрбандыққа өтпейді, бірақ негізі. Бұл жерде бір ілімді мен түсіндіріп кетіп жатырмын. Құрбандыққа алған малдың көшін неше бөлікке бөліп таратқан жақсы? Шариатымызда сол айтады ғұламаларымыз, 3-ке бөлу мәндуб дейді. Жақсы болады дейді, яғни 3-ке бөліп, мысалы үшін 3 бөлікке бөліп, 1 бөлігін сол мұқтажларға, фақирларға, 2-ші бөлігін өзіміздің ақарып жақын туысқанларымызға, ағайларымызға, одан кейін 3-ші бөлігін өзіміздің әхлайламызға алып қалу сол жақсы болады дейді. Енді кімнің шаңарығы үлкен кең болатын болса, ол үйде инсандар көп жасайтын болса, онда олардың хәммесін өзінің шаңырағы үшін алып қойған жақсы болады дейді. Бұл жерде біз сол жоғарыда түсінуіміз керек, құрбандықтың мақсаты көшін қайтып тарқатуда емес, құрбандықтың өзінің сойылудың мақсаты, себебі Аллах тағалаға біздің тақва ғана жетіп барады. Динімізде ислам діні сондай бір дін. Бұл дінде хәмме уақыт момин мұсылмандар бір-бірлерін тастап қоймау керек. Біздердің дініміз соған бұйырады. Ата-анаға жақсылық қылуға бұйырады, жақын туысқанларға жақсылық қылуға бұйырады. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам айтады, танығанға да танымағанға да сәлем беру керек дейді. Демек қарайтын болсақ, әсілінде сәлем берудің өзі мен сізге Аллах тағаланың тыныштығын тілеймін, яғни ассаламу алейкум деп айтудың өзі бұл демек жақсылық. Әфуай бір кішігірім дәрежедегі жақсылықтарды айтып отырғанымызда, ислам діні бұл тек қана сол белгілі бір мүддетлерменен, белгілі бір сәнилер күндерменен шекленіп қойылмаған. Хайт күндері инсандар жақсы киімдерді киіп,
таза кийим сатып алуу шариятымызда жакшы мустахаб амел деген, балким сүннөт амелге чейин көтөрүлгөн. Пайгамбарыбыз замандарында хайт күндөрү тазадан кийим кие турган болгон. Сол нерсеге биз адеттенүүбүз керек. Тазадан кийим кийип, мына Арафа күнү бир күн бурун ороза тутуган сүннөт амелдерден болуп эсептелет. Һәм дә сол күнү курбанлык күнү курбанлык сала турган болсак, яки чалмай турган болсак, мөмин мусулман болганыбыз үчүн азанда мешиттерде хайт намазы окулат. Курбан хайт намазы окулат. Мен сол хайт намазга баруу мөмин мусулмандардын хаммесине ер инсанларга важип шарт болгон. Мен соган барып хайт намазын окуп болгондон кийин курбанлык кылуу талап этилет. Курбанлыкты хайт намазы окулмастан алдын кылып болмайт. Мен сол кайтып келгенимизден соң пайгамбарыбыздын хадисине муафик кайтып келип курбанлыкларымды соя турган болсок, демек сол шариатта талап эткен курбанлыкты сүннөткө жеткен болабыз. Мен сол курбанлыкты шалып болгондон кийин жаңагыдай көчтү таксимат барасын түшүндүрүп айттык. Сол энди келгенимизден кийин биринчи навбетте ата-анабызды сол хайт байрамы менен куттуктоообуз керек. Ата-анабызга барып зиярат кылуубуз керек, кебирлеринен хабар алып, агайын туускаларыбыздын хабар алып куттуктоообуз керек. Һәм дә мине жардам колуна мутаж болгон инсанлардын, камбагалдардын, жетимдердин барып жагдайларынан, кесел инсанлардын барып жагдайларынан хабар алуубуз керек. Һәм дә бул күндө мөмин мусулмандар бир-бирлерине хадия, яны сауга берүү жүдө бир сүннөт амелдерден болуп эсептелет. Саугаларыбызды берип, ошо күндө бир жүдө бир көтөрөнкү исламий рухта өтүү керек. Мен сол курбанлык шалгандан кийин бул курбанлыктын көшүнөн жаңагы эгер кассапка сойдура турган болсо, одан сол өзүнүн кызмет хакысын берип болмайды, кол үзүк берип болмайды, аны башка жактан разы кылуу керек, я бир сауга берип, сондай хадия берип. Бирок өзүн сол курбанлыктын көшүнөн кызмет хакысы бермейт, кол үзүк бермейт. Анын терси эгер ээси билмей сатып жиберген болсо, пуллап, анда пул садака кылынат. Яки болмосо терси манфаат, яны пайда келтире турган нерселер үчүн сондай бир жумуш орундар боло турган болсо, сондай жерлерге тапшырылат. Курбанлыкты неше күн сою керек? Сол күнгө тиешелиме, ямаса давам этүү мүмкүнбү бул? Бул курбанлык күнү биринчи сол Зулхиджанын 10-нчу санасынан башталат, яны мен сол элимизде сол фарман чыкты, яны 11 август деп айтылды. Биринчи 3 күн давам этет бул курбанлык. Биринчи күнү соя алмаса, демек биздердин сол календарь боюнча 11 август күнү соя алмай турган болсо 12 санесинде сойса болот, яны Зулхиджанын 11 күнү болот бул. Одо да соя алмаса 3-чү күнү сол күн батама дегенге чейин сойса болот. Демек 3 күн давамында сойса болот. Бирок уламаларыбыз айтат, абзалы 1-чү күн сойгон жакшы болот дейди. Жогоруда айтканыбыздай, яны сол курбанлык салуу шарт болгон инсандар бар го, курбу жеткен. Мен сол барасында пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам хадисинде айтат: "Мен кана лаху саатан ва лам юдахи фала яқрабанна мусаллана". Яны кимде бир имканият болуп, яны сол курбу жете турган болсо курбанлык салууга, сондай бир инсан болуп, эгер ал курбанлык салмаган болсо, анда биздердин намаз окуй турган жерлерибизге жакынламасын деген пайгамбарыбыздын хадиси бар. Сонун үчүн мен бир мартебе эскертип коямыз. Кимдин сол өзлөрүнүн жагдайларына бир карасын. Жаңагы жогоруда айтылгандай сол нысап мугдарына байлыктары жете турган болсо, анда ал курбанлык салуу шарт этилет. Одан кийин мен жогоруда айтып өттүк, биз сол ушул нерсеге да бир инсандар бир бипарк болуп калмау керек, яны айрым инсандар түшүнбөгөнлүктөн сол хайт намазы окулмастан алдын курбанлыгын шалып кояды, бул курбанлыкка өтпөй калады. Себеп пайгамбарыбыз өзүнө тек шаңырагына көчтү тагдим кылган болады деп курбанлыкка өтпөй калып, бул эгер курбанлык мойнуна важип болгон инсан сол убакытынын алдын союп болсо, союп койсо курбанлыгын кайтара жана курбанлык салуу шарт этилет болгон. Ушул нерселерге бир этибар берүүбүз керек. Биринчиден бул курбан хайт күнү яки рамазан хайт күнү биз инсандарды көрөбүз. Сол жакында бир коңсусу яки бир үйүнүн касында бир инсан кайтыш болгон болсо, биринчи навбетте соларга барып Куран окуп жүрөт хакларына. Бул нерселер асылында шариятыбызда бидаат болуп эсептелет. Бул амелдерди биз тарк этүүбүз керек. Бул күнү сол марфум болгон инсандын жакындарын калбын жана бир жарасын тырнап жаңылап алмабыз керек. Кайта аларды барып сол сауга салем берип, барып сол кутлуктап кайта рухуятын көтөрүүбүз керек. Демек жүдө жакшы маалыматтарды алдык. Бүгүн сондай бир курбан хайт байрамы, биздин телетамашагерлерибизге өзүңүздүн эң жакшы тилектериңиз болсо, мархамат. Эң элем бар, мен
Бірінші Аллах Тағалаға дуа қыламыз, еліміз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, әмеміз тынышлықта, парақашылықта жасауымызды Аллах Тағалаға дуа қыламыз. Не бұл және бір мәртебе сол халқымызды, бүкіл мұмин мұсылманларды сол құрбан хайтымен құттықтаймын. Қала берсе, міне бұл мүмкіндіктен пайдаланып, сол еліміздегі сол ризқымыздың, берекеміздің кең болуын Аллах Тағалаға дуа қылып сұрап қаламын. Хәммелердің шаңырақларына тынышлық, татулық тілеймін. Һәр уақыт сол жақсылықта бір-бірлерімізді түсініп, һәм бір-бірлерімізге жәрдем берген халда өмір кешіруімізді тілеп қаламын. Осы не қарайтын болсақ, елімізде де, мемлекетімізде бір қаншама бір ислахатлар, аравожланулар болып атырыпты. Соның қатарында міне мемлекетіміз басшысы Шавкат Мирманович Мирзиёев һәм оның атрапындағы жәрдемші болған басшыларымызға да Аллах Тағаладан өмірлерінің ұзақ болуын, һәм олардың денсаулықтарының жақсы болуын, олардың шаңырақларын, һәм де халқымыздың басқа да инсанлардың шаңырақларында сол көздерін, перзентлерін, зүриятларын Аллах Тағала өзінің панахында сақлауын Аллах Тағалаға дуа қылып сұрап қаламыз. Жақсы күндерде көріскенше, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Әйбек аға, сізге де мінетаршылығымызды білдіреміз. Міне күнімен жақсы мағлұматтарды алдық сол құрбан айт байрамы туралы. Сіздің шаңырағыңызға да аманшылық, берекет, ауызбіршілік тілейміз. Рахмет. Жұмысыңызға табыстар тілейміз. Сау болыңыз. Адамлар бар, аққан дария. Бірі екіншісіне қосылса, теңіз дөретіп, ана жердің көзіне айланады. Адамлар бар, бірі ит мінезлі, екіншісі пішік мінезлі. Олар жолығысы бір-біріне үрпейсіп, һәм өздерін, һәм айналасындағыларды қорқытады. Достың ит болса да, саған садық болсын. Дұшпаның сені дос үзілуге мәжбүрлейді. Хақиқи кемшілігіңді айтқан адамды дұшпаным деп пәмілеме. Шынымды айтаман деп достыңның айыбын бетіне баса беру де бұл достық емес. Досларыңның көп болуын қалесең, әлбетте адамлардың жақсылығына сеніп жаса. Ешкімнің алжасығынан өзіңе дұшпандық іздеме. Жақсы болып туылу мүмкін, жақсы болып жасау қиын. Мұхаббат бұл көп жағдайда күту дегенді аңлатады. Бұл даналық пікірлер Өзбекстан қаһарманы, Өзбекстан һәм Қарақалпақстан халық жазушысы Төлепберген Қайыпбергеновтың «Қарақалпақнама» роман эссесінен алынған еді. Осындай даналық пікірлерді әрбіріміз біліп қойғанымыз жақсы. Демек, нәубетті сөз қадыры рубрикасына береміз. Демек, тамаша етеміз. Арал теңізінің суларына шекем жетіп баруды мақсат еткен Сырдариялы 69 жасылы Абдурасул ата 16 күндік ұзақ жолды басып Нүкіс қаласына жетіп келді. Бұл ата айтады, менің денсаулығым күшлі, себебі мен денсаулық тарауында 22 жыл істедім дейді. 1000 километр жолды басып өткен атаның мақсаты аралға аман есен жетіп бару. Бұл социалық тармақлардан алынған бір ғана мағлұмат еді. Бұдан басқа қандай мағлұматлар һәм жаңалықлар бар? Наргиза Балтабаева интернет хабарлары рубрикасымен көрсетуімізді давам еттіреді. Біргелікте тамашалаймыз. Ассаламу алейкум, эфирде интернет хабарлары, студияда Наргиза Балтабаева, социалдық тармақтардағы ең соңғы еліміз тұрмысындағы ахметлі хабарларменен сіздерді таныстыруда давам етеміз. Құрметлі бұқара атағы кімлерге беріледі? 2019 жылдың 5 август күні министрлер кабинетінің құрметлі бұқара атағын беру тәртібі хаққындағы үкіметлік қарары қабыл етілді. Қарарға муапық бұл атақ экономика, ілім, мәдениет һәм көркемөнер, білімлендіру, денсаулық сақлау һәм социалдық тараудың рауажлануына көп мұғдарда инвестиция кіргізген, сондай ақ Өзбекстан Республикасында қайырқомлық жұмысларын әмелге асырып атырған сырт ел бұқаралары һәм бұқаралығы болмаған адамларға беріледі. Бұл ата
айтсақ, президент басламасыменен берілуі мүмкін. Бұнда қарар сенат тарапынан қабыл етіледі. Гуалық болса, сенат басылығы тарапынан тасдиқланады, һәм тапсырылады. Егер баслама мемлекеттік һәм қожалық басқару ұйымлары тарапынан берілген болса, қарар тиісті тәртіпте Қарақалпақстан Республикасы Жоғары Кеңесі, халық депутаттары, уәлиетлер һәм Ташкент қалалық кеңестер тарапынан қабыл етіледі. Бірақ бұл атақ Өзбекстан Республикасының бұқаралығын алу үшін сикар болып қызмет етпейді. Қарақалпақстан Республикасының тұрақлы халқының саны 2019 жыл 1 июль жағдайына муапық 1,881,944 адамды құрады. Бұл хақында Қарақалпақстан Республикасы статистикалық басқармасы хабар берді. 2019 жылдың басынан берлі халқтың саны 12,162 адамға көбейген. Сондан қала халқының саны 49,1%, ал ауылық жерлердегі халқтың саны болса 50,19% құраған. Қоңыратлы Бердияр Құбыла Кореяда таңлау жеңімпаз болды. Осы жылдың 2-3 август күндері аралығында Құбыла Корея мемлекетінде болып өткен International Young Robot Competition Korea 2019 халықаралық таңлауында Қарақалпақстан Республикасы Қоңырат районы, Баркамал Аулат балалар орайы дөгерек ағзасы, райондағы 36-шы салы мектептің оқушысы Барлықпаев Бердияр Өзбекстан Республикасы сайланды командасы құрамында қатынасып, сыйлы 2-ші орынды иеледі. Бердияр бұл жеңісіменен 2020 жылы Россия Федерациясы Москва қаласында болып өтетін таңдауға қатысу құқын беретін арнаулы сертификатқа ие болды. Бердиярды бұл табысыменен құттықтаймыз. Мағлұмат орнында автотранспортта 5 жасқа шекемгі баланы бейпіл алып жүру мүмкін. Қалалар аралық һәм халықаралық жөнелтілерде автотранспортта жолаушы өзіменен бірге 5 жасқа шекемгі баланы бейпіл өз алдына алып отыруға, ал 5 жастан 10 жасқа шекемгі баланы болса, билет бағасының 50% шегірмесіменен өз алдына орын ажыратылған халда алып жүру құқына ие. 10 жасқа шекемгі 2 һәм 10-нан артық балаларды алып жүрілген уақытында олардан біреу бейпіл, ал қалғалары билет бағасының 50% шегірмесіменен өз алдына орын ажыратылған халда алып жүріледі. Тонировка үшін рұқсатнама қандай көріністе болады? Хабарыңыз бар, үкіметтің осы жыл 2 августтағы 646 салы қарар декарында автомобильдердің айнасын қарайтыруға рұқсат берілді. 5 августтан бастап орындардағы банк бөлімдерінде тонировка үшін төлемдер қабыл етіле бастады. Айрым пайдаланушылар тонировка үшін алған рұқсатнамаларының фотосын социалдық тармақтарда жарияламақта. Тонировка үшін рұқсатнама қандай көріністе болуын экранларда көруіңізге болады. Телеканалларда сырт ел сериалларының уақыты не себептен шекеленеді? Өзбекстандағы мемлекеттік емес телеканалларда бір күндік эфир кестесін қалыптастыруда сырт ел сериалларын бір суткада тек қана бір мәртеден көп болмаған жағдайда эфирге ұзату белгіленді. Министрлік кабинетінде өткерілген жиналыста бұл хақында атап өтілген. Сондай-ақ телеканалларда эфир уақытының тек арғы бөлімін оригинал көрсетулерменен толтыру, мүлде көркем фильм һәм сериалдарды басылы орынға шығару, телеканалдардан көрсетілетін сырт ел сериалларын қатаң тәрізде Өзбекстан Республикасының әмелдегі нызамшылық талапларына жауап беруі тәмінленуі атап өтілген. Осы жылдың 1-6 август күндері Құбыла Африка Республикасының Дурбан қаласында өткерілген халықаралық математика жарысында Өзбекстан Республикасы сайланды командасы 14 медалды һәм 2 құрмет жарлығын қолға кіргізді. Сайланды команда құрамында Қарақалпақстан Республикасы Шымбай районындағы 5-ші санлы Ұлма орта білім беру мектебінің 9-ші класс оқушысы Дамир Ділмұратов та табысты қатынасып, командалық есепте бронза медалін һәм құрмет жарлығын қолға кіргізді. Мағлұмат үшін айтып өту керек, бұл халықаралық жарыста 41 мемлекеттен оқушылар өзара күш сынасты. Сіздерге жеткермекші болған интернет хабарларымыз міне осылардан ибарат еді. Келесі рубрикаларымыз арқылы сіздерді социалдық тармақтардағы хабарлармен таныстыруды давам етеміз. Жақсылық инсанға күшлі рухи ләззет бағышлауыменен бірге оны хақиқи инсанға айландырады. Соның ішінде әрбіріміз жақсылық деп соққан жүректерімізбенен ең жақсы инсанларға жолдас болғаймыз. Солай екен, бүгін кеуліңізге түйген жақсы істеріңіз өміріңіздің мазмұнына айлансын дейміз. Сіз бүгін кімге жақсылық етсеңіз, ол әлбетте өзіңізге қайтатынын ұмытпаң. Қалбыңыз тек те жақсылықтарға толы болсын деп көрсетуімізді жұмақлаймыз.
Бүгінгі Құрбан айт байрамы бәршеңізге құтлы мүбәрек болсын. Шаңырақларыңызды амалық, өзлеріңізді денсаулық ешқашан тәрк етпесін. Жақын инсаларыңыздың мейхір мұхабаты сілердің әрбіріңізге жолдас болсын. Сау саламат болың, әзізлер. Аман болың.